Маңғыстау облысындағы Қарағия, Қарагөл табиғи қаумалынан 30 аққудың өлексесі табылды. Оны тексеру жұмыстары барысында инспекторлар анықтаған. Мамандардың айтуынша, өлекселер аққудың сыбырлық аққу деген санатына жатады. Тексеру жұмыстары кезінде басым бөлігі аққудың балапандар екені белгілі болды. Экологтар көгілдірлер 90 айының басында болған суыққа шыдамаған деген болжам айтып отыр. Қарагөлде кемі 5-6 мың бас аққу қыстап жатыр. Жалпы Қарагөлдің жағасы өте тайыз, ең терең жері 1 метр. Жағалаулары 20-30 сантиметр. Мамандар аққуларды сол көлдің тайыз жерлерінде қатып қалған дейді. Қазір мамандар өлекселерден сынама алып жатыр. Кеше ана мамандар институттан келген құсты жарып, кесіп қараған кезде де, мысалы ана аққу балапандарының әлі май жинап үлгермеген. Тіпті май жоқ, жұқа май бар сыртында. Ал үлкен аққуларда да май өте жұқа. Осы кезде олар негізі май жинап қысқа дайындалып сондай келу керек. Сондықтан инспекцияның болжауы бойынша сол өте кіші қатал жаңа табиғаттың несіне шыдамай, қоректерін таба алмай, май жинамаған. Соның ішінен әлсіздері үстіп өлген болуы мүмкін. Бірақ енді қорытындысын біз күтеміз. Жаңа бір емес екі мекеме сынама алды.